Сәлем, достар! Сіздермен шоу-бизнес арнасы. Маған тіркеліп, қазақша контентті қолдап, видеоны соңына дейін қараңыздар. Наурыз айына жоспарлап отырмыз. Жанар Дұғалова күйеу жігітімен қалай танысқанын айтты. Отандық әнші Жанар Дұғалованың тұрмысқа шығатыны жайлы ақпарат тараған болатын. Өнер иесі Тимур Балымбетовтың бағдарламасында бұл ақпаратты растап, күйеу жігітімен қалай танысқанын айтты. Иә, бұл рас, мен тұрмысқа шығамын. Тағдырымыз біз жолықпай тұрып тоғысқан екен. Біз бір жолмен жүріп, бір дүкенге барғанбыз. Екеуміз де Мәскеуде оқығанбыз, бірақ кездескен емеспіз. Біз отанымызда, Қазақстанда таныстық. Ол өнер әлемінен емес. Жан-жақты, қызықты адам. Үнемі махаббатпен, сезіммен ғана тұрмысқа шыққым келетін. Дәл солай болды. Ешқандай есепсіз, жоспарсыз махаббатпен тұрмысқа шығып жатырмын. Отбасы құруды наурыз айына жоспарлап отырмыз, деді Жанар Дұғалова. Ал сіздердің Жанар Дұғалова жайлы ой-пікірлеріңіз қалай? Комментарияға жаза кетіңіздер.